Мінекей біз бірінші шалбардың ұзындығын аламыз, ол 90 сантиметр. Мына басынан мінекей 90 сантиметрді алдым, бірақ 2 сантиметр қайтарымына қосамыз. Сөйтеміз да бұл жерді бұлай сызып аламыз. Міне сызып алдық. Енді қарап тұрсақ, мына жерін саламыз. Мына 4 бұрышты бірдей 45-ті бөліп, 45-ті бөліп, бұл 45-іміз бөксесі айналасы. Мінекей осы квадратты қазір біз салып аламыз. Бұлай қоямыз. Мінекей 45, 45-ті бұлай бүктеп аламыз да, міне бұлай қарай саламыз. Осы тұстан мына жаққа қарай да саламыз. Міне белгілеп аламыз. И мына жерінде 45 болды. Міне қарап тұрсаңыз, квадратымызды сызып алдық. Енді осыны осылай сызып аламын. Кәдімгі шаршы сызып алдық. Мына жеріміз квадрат болды. Бір келкі 45-те 45. Енді мына араға шықтық, міне көрсетіп қойған 5 сантиметр аламыз. Мінекей, енді мына жерден бір 2 сантиметрдей болады, 2,5 сантиметр. Сөйтіп бұлай көтереміз. Бұл жерді көтергенде біз 7 сантиметрде көтеруіміз керек. Осы жерден біз егер резинка емес, түйме замок салатын болсақ, осылай қосып аламыз. Мінекей, бұл жағы түгелмен бітті. Бұл жерде түйме немесе замок тұрады. Енді бізге шалбардың стрелкасын салуымыз керек. Оны осылай қойып, мінекей, бөліп аламыз. Бұны бәр жерге осы жақтама белгілеп сызып аламыз. Мінекей, сызып алдық. Енді осыны бір-біріне бүйтіп қоса саламыз. Мына басын қосамыз. Міне қосып алдық. Енді бізге мына балағы керек. Балағы бізде 8 сантиметрден. Мінекей 8. Мына жағы. И бүктеп көреміз 8-ді. Міне осы жерден болып тұр. Міне енді осыны біз қоса саламыз. Мынаны қосып аламыз. Мінекей, мына бөксе тұсына қосып аламыз. Мына бөксе тұсы. Міне шалбарымыз болды. Енді шалбарды тарылтам десеңіздер, мына жерден біраз бүйтіп алуға болады. Мен тарылтқым келмей жатыр. Қазір барлық жастар балахон кеңдеу шалбарды жақсы көреді. Міне осыны біз қазір кесеміз. Енді біз осыны кесіп аламыз. Бізге мынау керек емес. Менікі трико сияқты шалбар. Мына жерден мен тігісімді, мелімді қалдырып отырмын. Көрініп тұрған шығар. Мінекей, ешқандай запас алмаймыз. Осы сызықпадан әдемелеп кесіп аламыз. Міне. Енді мына шетінде бөксе тұстан бастап кесеміз. Мына асты артық болыпты менікі. Міне көрдіңіздер, осылай кесіп аламыз. Мінекей, қазір біз алдын алдық, енді арқасын аламыз. Арқасын алу үшін осы жаққа айқастырып саламыз. Бұл мата переливать етпейді. Бізде осы жер тағы 5 сантиметр болу керек. Бұл жер туралап аламыз. Төбе жағы бізде 4 сантиметр болу керек. Мына жақты түзу бұлай түсіреміз. Мінекей, түсіріп алдым. Енді қарап тұрсаңыз, мына жерден, жаңа айттым ғой, 5 сантиметр бұл жерден де, міне. 5-ті алдым. Мына жерден 6 сантиметр аламыз. Міне 6 деп жазып қойдым. Төбеден 4. Мына жерден біз 5 аламыз. Мінекей. Енді осы сызықтарды бір-біріне қосамыз. Бірінші, мына 4-ті міне ақтағы 5-ке қосып аламыз. Міне қостық.
мына жерді бүйтіп сызып аламыз 7-ге шейін. Енді бұны ашып, мына точкамызды 4-ті 7-нің қасына қосамыз. Мына қосып алдық. Енді мына бөкседен 1 сантиметр, 1,5, мына тізе тұстан 1,5, етегінен 1,5, мына шеттен де солай 1,5, 1,5 аламыз. Міне көрсеңіз, осылай сызып қойдым. Қазір осыларды қосып шығамыз. Мінекей 5-ке қосып алдым. Мына жақта солай беліне қосып, тізесінің тұсына қосып аламын. Мынаған қосып аламын. Міне, енді мына шетте тура солай. Мына 5-ке қосамыз. Мына жағында солай қосып аламыз. Міне қарап тұрсаңыз, осылай шықты. Қазір бұлай алып көрсетейін. Алдым. Міне көргеніңізде осылай әдемі болып шықты. Қазір бұны уже қырқа бастаймыз. Міне сол мелдің несімен қырып тастаймыз. Міне, бұл артқы бөлігі. Мінекей, мен мынандай мата алып алдым. Менде кусок мата. Бұл қалта түбі. Бұлай қойып қояйын. Енді сіздерге қалтаны қалай алғанымды түсіндірейін. Бұлай қарай 13 сантиметр қол сыйса болды. Бұлай қарай 5 сантиметр алып, мінекей, осылай сызып аламыз да, үш жерді қырқып тастаймыз. Мына қырқып алдық. Енді мына матамызды аламыз. Осы жерге қойып, астына қойып, қазір осы қалтамызды пішіп аламыз. Міне, оны да осылай қырқып аламын. Міне бұлай қырқып алдық. Енді біз осы қалта түбімізді бұлай думалақтап, не жерден 2 сантиметрдей алып, осы жерден бұлай думалатып аламыз. Бүйтіп қолымыз сағанда сотқы сиятындай болса болды. Төмендеп ала берем, кейін мінекей. Түсінікті болды. Мына жер 5-6 сантиметр, көп керек емес, 5 сантиметр алдым. Мына жер 2 сантиметр тігуге. Міне енді осыны біз кесіп аламыз. Мен нақыбы мата алдым әтейге. Мына ширинасында өздеріңізге лайықтап ала бересіздер. Мінекей, бұл екеу. Біздің қалтамыз екі жағы болады, екі жақтама. Енді тағы тура солай аламыз. Міне. Екеу болу керек бұда. Бірақ енді бұны, мына жерін кеспейміз біз. Бұлда екеу алған, біреу артына, біреу арғы бетіне, бергі бетіне. Мінекей, қазір осыны да кесіп аламыз. Міне кесіп алдық. Қазір енді сіздерге түсіндіремін. Міне осылай кесіп алғаннан кейін, мынау бізде оң жағы болады. Мына жерде осылай тұру керек. Енді мына жер қара болып тұр. О қараның орнына біз мына
матамызды қоямыз осы жерге. Міне былай қойсақ та болады. Мен біреуін пішіп алайын бірінші. Мінекей осылай қойып, мінекей қойып алдым. Қазір осы жерді қырқып аламын. Болмаса бүтін осыны өзін алсаңыздар да болады. Мен мата үнемдеп тұрмын. Мінекей әзір көрсетейін қалай тұрған. Міне жерге осылай қойсақ, осылай қойдық. Енді мынаны жапқан кезде, міне көрсеңіз, өз матасы тұр жерде. Қазір бұны мынаған қойдық. Екіншісі мынау тұр. Бұны да осыны мынаған қойып қырқып аламыз әзір. Дайындап екеуін.